тасжолда қарлы боранда қалған үш талас ауданының тұрғынына көмек көрсетілді оның ішінде кәмелетке толмаған бала да бар түнде аумақты аралау барысында талас ауданы полиция бөлімінің учаскелік инспекторы нұрсұлтан қанатбекұлы жол жегінде қалың қар құрсауында қалған көлікті байқайды тәртіп сақшылары кептеліп қалған көлікке жетіп жүргізушіге қардан тазартуға көмектеседі бұдан соң полиция капитаны боранда адасып кеткен шопанға да көмек берді қыстың қарлы күнінен зардап шеккендердің барлығы полиция инспекторының үйіне қонақ болған оларға арнайы ыстық тамақ пен жатын орын қамтамасыз етілген осы орайда құтқарылған азаматтар тәртіп сақшысына шын жүректен алғыстарын білдірді мен жаңатас қаласының тұрғынымын таразға келе жатып жолда қалың қарда көлігім қозғалмай қалып қалдым бізге қардан шығуға көмектескен полиция қызметкерлеріне көп рахмет бізді аман алып қалды қазіргі уақытта ауа райының қолайсыздығына байланысты батыс еуропа батыс қытай республикалық маңызы бар автожолдарда жолдарда. тан 239 шақырымға дейін сондай ақ тараз шымкент учаскесінде 534-тен 593 шақырымға дейін көліктің барлық түрлері үшін қозғалыс жабық жолға шыққанда арнайы хабарландыруларға назар аударуды ұмытпаңыз ардақ сапибулла айқын ақпарат